Аманкүл апай. Саламатсыздар ма, оқушылар? Мен жаңадан келген мұғаліммін. Есімім Аманкүл, Амакося дей беріңдер. Аманкосясы несі, апай? Отыр 2 саған. Әдем. 5, ішінде бала ес. Апай. Кімнің аяғы сасып атқан? Кімнің аяғы? Апай, сіз жақтан шығып жатыр ғой. Күйеуім кроссовкін киіп кеткен ғой, іші бұғып жатыр. Апай. Мадина, бар қайта қой. Айбек, сен де қайта қой Мадинамен. Қалғандарың отырасыңдар. Есіктері, Айбек, Айбек тыныш отыр деймін. Жаңа, Айбек тыныш, Айбек тыныш отыр. Апай, қай жақтансыз? Қай жақ бересің? Айтсай. Мен мына магазинге кірсем, бұл магазиндегілер менің папам мамамды таниды. Қойғыш, бірақ бір нәрсе табармын қазір. Не айтсам болады, не айтсам болады екен, а? Өтіріктен жай телефонды алып, телефонмен ағама звондап ойнатып жібере салайын ба екен? Сөйте салайын, а? Алло? Алло, аға. Қандай? Винстон десем бере ма? Аха, мақұл, мақұл, жақсы. Хорошо. Винстон деген темекі берсеңші. Ойнатпай қойшы, по-любому мамаңа айтам ғой. Жынды класстастарым. Апай, сізді бүгінгі келіп жеткен туғаныңызге шар әкелген едік, апай. Так, оқушылар, бүгін қоян суретін салатын боламыз. Ағай, Берік айтсаңшы, Берік жақсы салады қоян суретін. Ол қайда? Қоян суретін салып кетті ғой. Ей, неге сабақ айт? Айтпаймын, ағай мен. Тұр орнынан. Тұрмаймын, ағай. Оқы деймін. Оқымаймын, ағай. Сөз қайтарма маған. Сөз қайтар. Сен жағаласып отырсың. Жағаласып отқан жоқпын, ағай. Ағай, біз демалысқа кетіп баратық, Медет екеуміз. Қайда? Үйге. Ағай, қазір ана жыныс ауыстыру деген шыққан ғой, сол қалай сіздің ойыңызша? Білмеймін, дұрыс шығар. Ағай, ойнап жатырмын, ойнап жатырмын. Рас па? Жынды класстастарың. Рады, бүгін сіздің ойымыз ғой, ә? Как раз кроссовкаларымды алып келдім. Екі түрлі аяқ киім әкеліп алған, апай, мынау қатыспайды. Мал, түнде салғанда просто сен өзіңдікі. Өзі екі түрлі алып келдім. Болған жоқ. Мектепте суық қар болып келгенсің ғой. Суық қар екенін қайдан білесің? Түнде холодильникке салып қойып, таңертең алып кеттім ғой. Если кто-то тебе бьет, убей сразу. Не кітап? Апай, не кітап бергіз? Оразбаев, оқы. Әдемі. Ақ жүзіңнің қызарғаны әдемі, көйлегіңнің ұзарғаны әдемі, бұлбұл қыздың сайрағаны әдемі. Төмен қарап ұялғаны. Ағай, біз Асқар екеуміз ЕНТ тапсырмаймыз, 9-дан кейін кететін болып. Топастар сендер, оны оқып жатсыздар ғой қазір. Онда былтыр кетеміз. Ей. Ағай, былтыр деңізші. Былтыр. Басыңыз жылтыр. Пайдағы қызықтар. Маған родной сынып мына жақта вообще қыс болмай ма не? Вообще қыс болмайды. Бірақ қыс болып, өтім қысшы. Дубайда, брат, ең кедей адамдар 50-ка дейді. 50-ка дей ма? Ну, Қазақстанда 50-ка алу үшін так 10 жыл жұмыс істеу керек қой. Андай жаңа таксиге мінемін ғой. Менен бастап 500 теңге алды. Бір 2 километр жүрдім ғой деймін. 6000 теңге дейді ғой. Қойшы. Ема 2 километр. 100 теңгемен барасың ғой Қазақстан. Жердің көтіне барасың ғой. Көрдің ба, родной? Мына жақтағы таксисттер 70-ка дейді, прикинь. Алматыда бар ғой, родной. Алматыда бар ғой, 70-тің бастықтар ғана дейді ғой. Родной, естідің ба? Нені? Дубайдың таза арабтары бар ғой. Вообще жұмыс жасамайды екен. Ойбай, енді не істейді жұмыс жасамай? Білмейсің ба не? Олар туылғаннан бастап кальян шегіп жатады екен.